Қарағандының арай базарында ет өнімдерін ешбір ветеринарлық құжатсыз қабылдаған расталды. Осыған орай өткен демалыс күндері мемлекеттік ветеринарлық санитарлық бақылау қызметі ет дүкендеріне рейд жүргізіп, заң бұзушылықтарды анықтады. Арай базарында ет саудасы әрдайым қызу жүреді. Көбіне халық бұл жерден жас ет алғанда оның ветеринарлық құжатына емес тек арық семіздігіне қарайды. Ал бұл жолы бақылаушылар тұтынушы ретінде сатушыдан құжатты талап етті. Алайда сатылымдағы еттің көбісі талапқа сай болмай шыққан. Сондай ақ санитарлық нормаға еш сәйкессіз екен анықталды. Акимат бар, я. Контроль бар. Арнайы бақылау жұмыстары сарырқа адалдық алауы жобасы аясында қолға алынған. Онда ауыл шаруашылық және мал шаруашылық өнімдерін бақылауды күшейту бойынша мемлекеттік органдардың өзара жоспары негізінде базардағы санитарлық нормалардың сақталуына қоғамдық бақылауды қамтамасыз ету мақсатында өткізілді. Экспертиза. Тексеру жұмыстары нәтижесінде шет және нұра аудандарынан келген 9 ірі қарамалдың ветеринарлық құжаты жоқ екені анықталды. Әр ірі қарамалдан алынған ет бөліктері арнайы сараптамаға жіберілді. Ал ереже бұзушылар үшін әкімшілік хаттама толтырылды. Мамандар мал етінен туындайтын түрлі жұқпалы аурудың адам денсаулығына кері әсері зор екендігін түсіндірді. Етті салымға әкелгенде ең бірінші санитарлық және ветеринарлық құжаттың болуы міндетті екенін қатаң ескертті. Жан Нұрсындетұлы қызы, Берік Қошанов, Наталья Зайц, 5 арна.